қайырлы күн құрметті оқушыларым мына келіп жатқан мерекелеріңізбен ші наурыз енді бұл халықаралық әйелдер мерекесі енді осы мерекеге орай мен жалпы өзімнің оқушыларыма қандай сыйлық жасай аламын деген ой келді маған өйткені ә, химбио таңдайтындардың көбі әдетте қыз балалар болады енді осы тұста маған ең жақсы сыйлық ол біліммен бөлісу осындай бір жақсы идея келді сондықтан алдағы жетпіс күн бойы сіздерге енді қырық балға жетуге бір қадам болсын деп жетпіс күн бойы мен сіздермен 140 есеп 140 есеп шығаруды шештім ол қалай мен әр күні сіздерге бір есептің шешуін көрсетемін ол оңай есеп болсын ол күрделі есеп болсын дәл соған ұқсайтын екінші бір есепті беремін тек қана цифрлары басқа дәл соған ұқсайтын есеп оны сіздер шығарасыздар осылай міне 70 күн бойы біз сіздермен 70 есепті мен шығарамын жетпісін сіздер шығарасыз сонымен жалпы 140 есеп шығаратын боламыз ендеше кеттік бірінші есеп бұл алдында мен сіздермен инстаграмда бөліскен сутек бойынша тығыздығы он бесте болатын пропан этилен қоспасын жандыр, жандырғанда 3930 мың тоғыз жылу бөлінген дейді бастапқы қоспаның көлемін есептеңіз бізге ә, бұл жерде екі сан берілген біреу сутек бойынша тығыздығы дейді екінші жалпы жылудың мөлшері онда біз бірінші мына информацияны қолданамыз сутек бойынша тығыздығы болса онда мына қоспаның малярлық массасын табуға болады оны қалай табамыз молярдық масса бірінші қоспаны табу үшін жай ғана берілген салыстырмалы тығыздықты мынау салыстырмалы тығыздық д деген әріппен белгілейміз оны мына сутектің молярлық массасына көбейтсеңіздер болады сутектің молярлық массасы сіздерде екі онда он бесте алтыны көбейтесіздер екіге отыз бірде екі отыз бірде екі грамм моль бұл қоспаның молярлық массасы енді бізде қоспаның молярлық массасын табатын формула бар еді бұл менде осы инстаграмда тұр газ қоспасы деген бөлім бар. Сол жерді қарасаңыздар, бұн, ә, бұндай есептерді қалай шығару керекін көрсеткен. Ол қандай? Қоспаның малярлық массасын табу үшін бізге олардың көлемді үлестерін білу керек. М1, Ф1, плюс М2, Ф2. Бұл жердегі Ф1, Ф2 ол бізде көлемді үлестер, ал М1, М2 біздегі берілген газдардың малярлық массасы. Мысал, М1 пропан, СУЖ, H8 малярлық массасы, М2 бізде этилен, С2, H4 малярлық массасы. Енді орындарына қойады. Қоспаның малярлық масасы бізде 31-де екі. 31-де екіні ні білеміз, жаңғына таптық. Ал пропанның малярлық масасы 44. Фибер, фибер дегеніміз пропанның көлемді күлесі. Ал енді екінші, ә, этиленің малярлық масасы бізде 28. Енді фи екінің орнына, бізде мұна екеуінің көлемді күлестерінің қосынсы ол жауапы 100%-ті құрайды. Яғни Дегені 100% дегеніміз 100%-ті. Ол с Фи екінің орынна, фи -екінің бір алынған фи бір деп қоюға болады екен өйткені екеуінің қосындысы бірге тең онда фи екі ол бірден жаңағы фи бірді азайтқанға тең онда бір алынған фи бір деп жазсақ енді бізде 31 бірде екі мына жақшаны ашсақ қырық төрт фи бір қырық фи бір э минус жиырма фи бір жиырма фи бір енді мына жерде жақшаны ашқанда жиырма сегіз болады ол жиырма сегіз оң жағынан өткенде минус 28, ә, сол жағын өткізген кезде енді қараңыздар мына жерден азайтса 44-тен 28 азайсақ 16 фи бір қалады ал енді 31-де 31 2-ден 28 азайсақ 3,2 қалады онда фи біріміз 3,2-ні 16-ға бөлесіздер 0,2 яғни бұл 20% бұл бастапқы қоспаның 20% пропан деген сөз ал енді онда қалған фи екіміз ол бірден азайтамыз 0,2-ні 80 0,2-ні азайсақ 0,8, яғни 80 80, 80 ол етейлен екен енді болды біз қоспаның көлемді құрамын анықтадық яғни үлестерін білдік ал бізге керек олардың жалпы көлемі ол көлемді қайдан табамыз біз олардың мына көлемді үлестері дегеніміз жалпы газ заңдарында сіздерді қарасаңыздар көлемді үлес мына фи 1 мен фи екі ол сәйкесінше мольдық үлестерге тең хи 1 мен хи тең яғни мынау мольдық үлестер ендеше бұл бастапқы қоспаның жиырма пайызы бізде пропан 80 пайызы этилен ол көлемдік үлесі бойынша да мольдық үлесі бойынша онда қоспаның жалпы зат мөлшерін зат мөшері қоспаны біз x моль деп алсақ яғни білмейміз ғой оны қанша екені бізге берілмеген x моль деп алсақ онда осы қоспадағы мына қоспадағы біздегі жаңағы ә, пропан газының зат мөлшері пропан s сегіз осы x тің сексен жиырма пайызы яғни нөл екіні көбейтеміз x ке өйткені мына 20 пайызымыз нөл дәл осылай біз зат мөлшері этилен тапсақ с 2 аш төрт ол 80 мына x-тің 80%. яғни нөл x. болды міне зат мөлшерлерін тауып алдық олардың енді қараңыздар міне бір моль пропан жанған кезде бір моль пропан жанған кезде 2220 мың жылу бөлінеді екен ал енді бізде бір моль этилен жанған кезде бір моль этилен жанған мың бір жүз қырық а мың төрт жүз он киложоуль жылу бөлінеді ендеше бізде бір моль емес нөл екі және нөл сегіз ғой онда біз соларға көбейтейік онда осы кезде қанша жылу бөлінеді онда жылу біріміз дельта ш бір деп қояйын дельта ш бір енді мына жерде айтпақшы жылуды біз ә, энтальпиямен берілген оның минусын есептемей ақ қояйық жәй qмен санай берейік q деп ала берейік онда q бір яғни пропаннан түзілген жылу ол қанша 0,2x көбейтілген 2220. Сонда бұл жерден 444 шықты. 444 x жылу бөлді. Ал еді дәл осыла етелендікін табамыз. Яғни 1440... 1410-ды көбейтеміз 0,8x-ке. Өйткені 1410 ол бір мөлді бізде 0,8x-те қанша, бөл... қанша бөлінеді? 1410. Енді осыны көбейтіп жүрсем, 08-ді көбейтем 1410-ға. Так, 1128 шығып отыр. 1128 2-с жылу бөлінді. Енді қараңызды. Бізде олардан бөлінген жалпы жылуудың мөлшері мұна жерде тұр. 3930 деп отыр. А бізде X-пен ол осынша болып тұр. Енді ше мұна қосынсы осы жалпы жылуға тең сіз. 444 плюс 1128 тен үш мың жүз отыз енді 444-ті қосып жіберейін мың бір жүз 1572, сегізге мың бес үш мың жүз отыз ендеше үш мың тоғыз жүз отызды үш мың тоғыз жүз отызды бес так екі де бес шығып отыр дәл екі де бес икс тең екі де бес деп -де -де отырғанымыз не ол зат мөлшер қоспан зат мөлшері онда бастапқы қоспаның жалпы зат мөлшері 2.5 бес моль екен ал бізден сұрағаны бастапқы қоспаның көлемі ендеше көлемді табу үшін біз жай ғана зат мөлшерін көбейтеміз молярлық көлемге молярлық көлемге онда бізде қоспаның зат мөлшері 2.5 бес моль болған молярлық көлемді білесіздер 22.4 литр бөлінген моль енді осыдан 56 литр шығады екен бұл есептің соңғы жауабы сонда енді мынау есептің шығару жолы сіздерге түсінікті болса ең бірінші сіздер қоспаның молярлық массасын таптыңыздар одан көлемді үлесті анықтадық ал жалпы қоспаны біз икс ноль балдық, арғырай жеке жеке зат мөлшерін таптық и арғырай бізден әр әр қайсы газдан қанша жылу бөлінеді соны жеке жеке өрнектедік оны мына жалпы жылуға тең дедік сонымен зат таптық көлемді таптық бұл жалпы алгоритм енді дәл ұқсайтын мынау жерде сутек бойынша тығыздығы он болатын дейді метан ацетилен қоспасын жандырғанда осынша жылу бөлінген бастапқы қоспаның көлемін есептеңіз дейді бұл есепті өздеріңіз шығарып көресіздер бұл бізде бірінші күннің тапсырмасы осы күндеріңізге сәттілік алла жаса 70 күн бойы бізбен бірге боласыздар деп сенем. аман сау болыңыздар дайындықтарыңызға сәттілік